Сәлем, сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Гала Гейм. Біз бүгін Греннидің жаһаннамға жанымызды жіберетін тәсілдерін көреміз. Ал, достар, кетті ойынымызға. Бірінші өлу тәсілін көрсетейін. Есікті ашамыз, Гренниді мынаны құлатып, шақыра саламыз. Қашып кетсек, тіптен жақсы. Ей, мына есік ашылмайды ғой. Апашка тағы келе жатыр. Ой, ұрмашы! Ойбой, жаман кетті ғой, достар, мынау. Ей, мен қайдамын өзі? Так, алдымызда бір шұңқыр тұр, достар, шұңқыр. Алдымызда не? Алдымызда дым жоқ екен. Так, сол жағымызда ешкім жоқ пока что. По-моему, біз осы жерде ары қарай жалғастырамыз. Ей, Гренни, сен не үшін тұрсың, а? Ё-моё, адам шошыттың ғой. Не қарайсың, а? Ой, жаман тиді ғой, достар, мынау. Андай қақпанға қадалдық қой. Так, достар, сіздерге енді екі бар, екіншісін көреміз. Ал, Гренни шақырайық. Гренни, апашка. Ош, мына қап қара негр келе жатыр ғой. Е, қашай артқа, артқа қарай қаш! Айбай, жесткий, жесткий, достар, мынау қатты ұрды ғой беттен ше. Уже жағым сынатын болды ғой. Ұра беріп, мына бейшараның бетінен бет қалмайтын болды. Ей, бізді вроде байлап қойған гаражға. О, негр, не үшін ұқтың машинада? Түс, мен онымен қашам. Ей, жоқ, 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 соқпа, соқпа, соқпа! Ой, ёп, ойбой, достар, мынау плотно қақты ғой. Ішінен ба, бір жерінен қақты ше, өлтірді ғой әйтеуір. Так, достар, енді сіздерге үшінші тәсілін көрсетейін. Ей, негр, мен мұндамын. Апашка и малашка десе, диванның астына тығылып қаламыз. Ә, ол бізді көрмейді. Ойбай, палки, анау диванның астына кірсең де тауып алады екен ғой, достар. Ей, біз даладамыз. Ей, ма, біздің басымыздан шабайын деп жатыр ғой мынау, достар. Ойбой, мойны, мойны, мойны бір мойнында. Мойындарыңыздан ойлаңдаршы, бір пышақпен гүрз етіп түссе. Так, төбеге шығамыз. Ей, негр, бері қарай кел. Так, қашайық төбеге. Қашамыз, қашамыз. Так, мына құлата салайық және де, опа, болды. Енді ол бізді таба алмайды, соқыр ғой. Ей, ё-моё, мынау суырып алды ма, ішінен бір нәрсе қылды ғой. Айбай, жаман лақтырды ғой мынау тепшектен. Е, ей, экран қап қара болып кетті және де жан жағымыздың бәрі қан. Бізді не істемекші ол, а, бәлекет? Ой, достар, ёлки-палки, жүрегім ұшып кетті ғой. Так, енді сіздерге екінші мынау Гренни 2-ні көрсетеміз. Бұнда аташка бар. Аташка артымыздан жүгіріп келе жатыр. Итті қуалағандай, иттен қашқандай қашып келе жатыр қой бізде. Так, төсектің астына тығыламыз. Мынау соқыр емес шығар, соқыр ма? Ёлки-палки, бүкір ғой анауың таза. Ё-моё, кілт соның мойнында екен. Ё-моё, ей, бізді вроде ана инелерімен қадап өлтірейін деп жатыр ау деймін, достар. Инемен қадап өлтіреді мыналар бізді. Ойбой, достар, мынау жауыз екен ғой аналар, жауыз. Так, достар, сіздерге сол екінші ойынның екінші өлу тәсілі. Ойбай, ёп, кешіріңіздер, достар, бақырғаным үшін. Мынау адамды шошытты ғой жүріп келе жатқан жерінен. Ей, суда бір нәрсе жүзіп жүр, достар, не екен? Ей, құтқарыңдар мені, кәрі қақпастар, өңшең! Достар, мына судан бір нәрсе шығатын сияқты. Е, кәрі қақпастар, босатыңдар мені, бүкір мен түкір! А, достар, ё-моё, достар, бізді құбыжық жеп қойды, құбыжық жеп қойды. Достар, смело лайктарыңызды басып отырыңыздар. Ана аташканы, аташканы шақырайық, короче, сөйтейік те айтайық. О, аташка келе жатыр. Че там, ау? Ойбай, апашка жанынан келіп қалды ғой. Ё-моё, мынаның жағы кетті ғой плот. Достар, біз даладамыз. О, сәби паук жүр ғой. Ей, маған ет, ет лақтырды. Етпен жеймін ба? Ей. Ё-моё, достар, анау кішкентай паукмен жүгіріп келіп жеп қойды. Так, жүреміз. Біз, мен олардан қалай да қашып кетемін. Так, картинаны құлатамын. Гренни, аяғыңды көріп тұрмын. Мынадай болды, достар, уже қорқыта беріп ше. Так, достар, бізге не істейді екен? Ей, мен тордың ішіндемін, достар. Ей, Гренни, босат мені, кәрі қақбас. Ақ көйлек киіп алып, ақ көйлегіңді қызыл қанға бояп өлтірейін ба сені? Босат мені, кәрі қақбас неме. Қолыңдағы таяғыңмен өзің тұру керек сен. Қаншама адам. Ойбай, ойбай, достар, маған сезіліп кетті ғой мынаған тоқпен ұрғаны. Ё-моё, достар, ананы тоқпен ұрып өлтірді ғой. Тағы өліп қалды ау. Так, Греннидің үшінші ойыны, достар. Лайк басып отырыңыздар. Так, Гренни қайда өзі? Мынаның ішінен спичканы алайық. О, кәрі. Ей, мынау бетіне пудра жағып алған ба, бір нәрсе, достар? Ойбай, мынау домалақ басып, бетіне пудра жағып алыпты ғой. Аппақ болып тұр ғой беті. Ей, так, артқа қаша береміз, қаша береміз. Ей, артқа қаша. Ё, мен мынаны ұрғаннан қорықпай қалдым, достар. Ана бетінен уже ұра беріп, бетінен бет қалмады ана бейшараның ше. Так, біз шифрламыз. Ей, астында не жүр, қып-қызыл сары? Аташка, не істей аласың? Ей, ана, ё, атты. Айбай, достар, біз қолтығын жеп қойды. Тағы өлді, құтылды. Game over дейді. Достар, екінші өлуін көрсетемін мен сіздерге. Жүреміз, жүреміз. Бұл жолы далаға шығып кетпесек па? Ойбай, Слендермен. И айтпақшы, бұда ана қыз болады, достар. Сол қыздың өлсең болды, дірілдеп бір орында тұрып қаласың. Оған қуыршақ берсең, қашып кете аласың. Так, достар, есікті ашамыз. Так, ана аташка мен аташка қайда екен? Ё-моё, сол екеуін. О, пудра домалақ бас келе жатыр ғой, қолыма таяғын соғып. Не істей аласың? Ал қала саламын мен. Ой, тағы да паук сияқты бетімізге атылды. Осы не істейді? Бетке атылып, талдырып тастайды деп. Не істей алады сонша? Так, достар, біз машинаның ішіндеміз. Ей, мен шығарып салайын деп жатсыңдар ма? Не не қарайсың? Так, граната тастады қолына. Так, достар, граната тастады. Бұл бізді ұратын сияқты. Вә, чмо, өздерімен қосып жарылып кетті аналар. Болды, достар, смело лайктарыңызды баса беріңіздер, өйткені олардың өзі де өлді бізді өлтіреміз деп. Енді бұл жақта ешкім қиналмайтын болады. Мә, мен бір ғана адамның орнында болсам ше. Так, мен адамның орнында болсам, сеткадан асып кететін едім. Короче, бүйтемін да, үшінші этажға шығып аламын да, ана Гренни келе жатқан кезде бір тебесің арқасынан. Жерге омақасып құлаған кезде бір көрпені аласың да, а тікен тікен ғой, соған жабасың и шығасың да, пігілің пігілің тің тің болып кетесің ғой. Сіздер не істейтін едіңіздер? Комментке жазыңыздар. Достар, сіздермен болған мен, Гала Гейм. Видео ұнаса, лайк қойыңыздар, коммент басып, достарыңызға жіберіңіздер. Ал онда всем пока.